Джалилидин Румидің бұл сөздері оның даналығын көрсетеді және өмірге махаббатқа ой салады. Сен мұхиттағы тамшы емессің, әр тамшыдағы мұхитсың. Тыныштық жанның тілі, қалғанының бәрі жай шу. Сізді ұстап қалатындай жақын болыңыз, немесе ұмытылатындай алыс болыңыз. Ай ешқашан жоғалмайды, ол одан да жарқырап тұру үшін көлеңкеге түседі. Махаббат шексіз және терең мұхит. Тек толқынды ұстау арқылы ғана оның қанатында ұшып кетуге болады. Сіз іздеген нәрсе сізді де іздейді. Айтқаныңды ойла, тек ойыңдағыны айт. Сізде әрқашан балалық, аңғалдық, сонымен қатар сіздің көзіңізде даналық болсын. Тіліңді жаттықтырмас бұрын жүрегіңді жаттықтыр, өйткені сөз жүректен басталып, тіл арқылы шығады. Жарық іштен келеді, оны сырттан іздеме. Кішіпейілділік даналық тұратын үй. Өмірдің мақсаты дауылдың аяқталуын күту емес, жаңбырда билеуді үйрену. Ақылды адамдармен достасыңдар, өйткені ақымақ дос кейде ақылды жаудан да қауіпті. Мүмкіндіктер әрқашан бар, олар жел сияқты. Желкендер көтерілсе, кез келген жерге баруға болады. Өзен жағасында тұрып, судың ағуын күтудің қажеті жоқ. Өзіңіз барып көпір жасаңыз. Біреудің сөзін қайталау, оның мағынасын түсінуді білдірмейді. Тыныштық жанның тілі, ал махаббат оның музыкасы. Махаббат бұл сұрақ емес, махаббат жауап. Мүмкіндіктер қорқынышты жеңген кезде келеді. Жұқа жерде бәрі жыртылады, дөрекіліктен адам ғана бұзылады. Күлкі билейтін жанның әуені. Қараңғыдан қорықпа, түнгі аспанда жұлдыздар жарқырайды. Күн сенің ішіңде әрқашан көктемдей жарқырайды. Денің сау, мықты болғанында еңбектен. Еңбек пен талпыныс қазына табу бақытына қарсы тұрмайды. Істі қадағалаңыз, егер сізге тағдыр нәсіп етсе, ол сізді табады. Жүрек сана білмейтін есіктерді ашады. Сіздің міндетіңіз махаббатты табу емес, оған қарсы тұрғызған барлық кедергілерді жою. Ең бағалы байлық жүректің даналығы. Ең жаман жалғыздық сені түсінбейтіндердің арасында қалу. Махаббат бұл біздің ауырсынуымыздағы жарықтар арқылы өтетін жарық. Ойлау бөлшегің, армандайтын бөлігің. Олар даналықтың құшағында қосылсын. Аурудан бас тартпа, ол сенің адал ұстазың. Ешкім көрмегендей билеңіз, ешқашан сатқындық көрмегендей сүйіңіз. Махаббат үлкен өзен, оны ішіңіз, бірақ бүкіл мұхитты ішуге тырыспаңыз. Тыныштық әркім түсінетін жанның тілі. Сенен бақыт тапқан адам сенікі, қалғандарының бәрі қонақ. Өзгеріс желдері әрқашан қолайлы бола бермейді, бірақ олар әрқашан жаңа нәрсе әкеледі. Іздеген сайын ұтыласың, іздеуді тоқтат, сонда табасың. Бақыт баратын жер емес, саяхат. Өмір бұл өзіміз шырқайтын әуен. Бақыт күту аяқталған жерде болады. Жанның айнасы біз көргеннен гөрі көбірек көрсетеді. Тағдыр, тағдыр мен еркіндіктің арасындағы би. Махаббат барлық кедергілерді жеңетін күш. Өмірдің саған берген әрбір сәтіне мәңгілік шүкіршілік ет. Ең үлкен қазына ішкі дүние. Махаббат көкке ұшуға көмектесетін қанаттар. Ең терең өзен әрқашан біздің ішімізде ағып жатыр. Тіпті қараңғы уақытта да сенің ішіңде нұр бар. Махаббат жүрек пен жанның арасындағы көпір. Жүрегің мейірімділігіңнің көрінісі болсын. Күлкі жанның тілі. Махаббат барлық есіктерді ашудың кілті. Сәтке көніңіз, ол сізді мәңгілікке апарады. Бақыт сыртқы жағдайлар емес, көңіл күйі. Тағдыр біз таңдаған жол. Жауаптарды сырттан іздеме, олар әрқашан сенің ішіңде. Сөз сіздің ішкі әлеміңізден бастап, әлемді жақсарта алады. Жарқын өткен қараңғы бүгінді жарықтандыруы мүмкін. Жақсылық жаса, ол саған 100 есе қайтарылады. Тіпті жан тыныштығында ең шулы оқиғалар естіледі. Махаббат әркім түсіне алатын тіл. Өзің кім болсаң бол, өйткені сен бұл әлемнің қайталанбас кереметісің.